Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde aytadı: "İnna lis-saimi 'inda fitrihi da'vatan la turaddu." Ораза тутқан адамның, ораза тутушының ауыз ашып жатқан кезіндегі дұғасы кері қайтарылмайды дейді. Көптеген жерлерге барамыз, ауыз ашарларға барамыз. Бейғам отырған адамдарды көреміз. Қараңыз. Сіз азаннан кешке дейін кім үшін шөлдедіңіз? Азаннан кешке дейін кім үшін қарныңыз ашты? Алла Тағалаға бірдеме өткіздіңіз ба? Енді кешке темірді қызған кезінде соқ дейді. Кешке жақын Алла Тағаланың, қараңыз, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып кеткендей, ауыз ашатын кезде дұғасы қабыл деді. Алла Тағалаға бірдеме өткіздіңіз ба? Енді Алла Тағала сізге жауап береді. Сондықтан да мына ораза тұтып жүрген бауырларымыз, ораза тұтқан адамның ауыз ашайын деп жатқан кезде дұғасы кері қайтарылмайды. Ол мына Мысыр елінде болған оқиға, бір жігіт қатты ауырады да, жаңағы Германияға барып тексеріледі, сонда оның бауыр рагы мына шалдыққандығы анықталады. Сонда сол жердегі дәрігерлер айтады: "Егер қаражатыңды жиып келсең, сенің өмір жасыңды ұзартуға болады" дейді. Бұдан арғата жасап кетесің. "Егер де қаражатыңды алып келмесең, сенің екі айлық өмірің қалды, дүниеден өтіп кетесің" дейді. Енді өзіңіз ойлап қараңызшы, біреуге айтылса сенің бір айлық, екі айлық өмірің қалды десе, ол адамның халі қандай болады? Ол адам ләжі барынша Құдайға жағатын амалдарды істейді. Иә, адамдарды ренжіткен болатын болса, адамдардан кешірім сұрайды. Біреуден қарыз алған болатын болса, қарызынан құтылады. Құдай үшін бір намаз оқып қалуы мүмкін, Құдай үшін бір Құраннан бір сүрелер жаттап қалуы мүмкін. Міне осы хал осы жігіттің басына түсіп, Египетке, Мысыр еліне келеді. Кесе Рамазанның уақыты, енді кімге жақсылық қылам деп көшені аралап жүрсе, бір қасапшы еттен бездерді, шеміршектерді алып көшеге лақтырып жатса, мысықтарменен таласып бір қарт әжей теріп жүр дейді, жаңа шеміршекті, бездерді. Сонда жаңа жігіттің жүрегі қатты ауырып, жаңа қарт әжейдің қасына барып айтады: "Ей әжетай, не болды сізге, не нәрсе көрінді мысықтармен таласып" дейді. Сонда қарт әжейдің айтқаны көзіне жас алып тұрып: "Айналайын балапаным" дейді, "менің ұлым менен келінім көлік апатынан қайтыс болған. Содан үш жетіме қыз қалды" дейді. "Соның сол үш жетімегіме" дейді, "осы фаршты, осы етті, осы бездерді шегіп фарш қылып берем" дейді. Сонда жігіттің жүрегі қатты езіліп, пайғамбардың хадисі есіне түсіп, кімде кім жетімнің басын сипаса, ол жәннатта менімен көрші болады деген хадис есіне түсіп, жаңа қасапшыға айтады: "Сен маған 2-3 килограмм ет бер" дейді. "Және мына қарт әжейге ай сайын ет аударып тұрасың, мен сенің счетыңа қаражат аударып тұрамын" дейді. Сөйтіп онымен келістіріп, ауыз ашатын уақыт болады, қарт әжейдің үйіне барады. Сөйтіп асты өзінің қолыменен әзірлеп, дайындап дастарханның басына буын бұрқыратып алып келген кезде, жаңағы үш қыз қарт әжейменен жаңа жігіт отырып, жаңа етті шаттанып, рахаттанып отырып жейді. Сонда үш қыз жеп біткеннен кейін күліп отырып айтады: "Әжетай, мынандай керемет етті кім жеткізді бізге? Біз жаман сасып кеткен, бір көгеріп кеткен етті жейтін ек" дейді. Сонда жаңағы қарт әжей айтады: "Алла Тағала жомарт. Міне осындай жомарт кісілер арқылы осы етті бізге жеткізді" деп жаңа жігітті көрсетеді. Сонда жаңа қыз тұрып айтады: "Әжетай, ондай болатын болса, осы аға бізге етті әкелген болатын болса, соған бір жақсы тілек тілемейміз ба" дейді. "Тілей ғой қызым" дегенде жаңа қыз екі қолын көтеріп тұрып, ана жігітке қарап қалып, ұялып басқа бөлмеге жүгіріп кетіп, қолын көкке, қолын көтеріп былай деп дұға қылып тұр дейді. 8 жасар қыздың дұғасы: "Ей Раббым, Алла Тағала, біз қиыншылық көрдік, жетім болдық. Жер бетінде жетімнен артық сынақ жоқ екен. Біз кейде аш болдық, кейде тоқ болдық. Бір сасыған етті жейтін едік. Бүгін бізге кереметтей мына етті жеткізген ағатайдың бала шағасы біздер сияқты жетім болмасыншы" деп дұға қылды дейді. Сонда жігіт ана бөлмеде отырып "Әмин, әмин" деп отырады. Содан жетімдерге асын беріп біткеннен кейін жігіт өзінің қаражатын жиып қайтадан Германияға барады. Германиядан тексерістен өтсе, жігіт құлан таза айыққан болып шығады. Сонда дәрігерлер таңғалады: "Бұл қалай мүмкін емес нәрсе" деген кезде жігіттің айтқан сөзі: "Бізге мүмкін емес нәрсе Құдайға мүмкін екендігін ұмытпауымыз керекпіз. Дертті беретін де Алла, шипасын да беретін де Алла. Мен бар болғаны пайғамбардың бір хадисіне амал қылдым" дейді. "Садақа қыл, садақа бәлені қайтарады, өмір жасты ұзартады" деген хадисі бар дейді. Міне осы себепті мен осы рак ауруынан аман қалдым дейді. Қараңыздар, бұл Рамазан айында ауыз ашатын кезде жасалынған дұғаның нәтижесі. Құрметті бауырлар, дұғада біз бейқам қарамайық, ауыз ашатын кезде көптен көп дұғаны жасауға тырысайық иншалла. Аллах Тағала баршамыздың дұға тілектерімізді қабыл етсін.